Тағдырдың тәлкегі. Заря Жұманова. Үзінді. Еламан, хал жақсы ма, көңіл күйің қалай? Аллаға шүкір, жандос, жаман емес. Сен ылғи атаң жайлы айтып жүресің, сол кісіден естіген мақал-мәтелдеріңді аузыңнан тастамайсың. Өзің жайлы, отбасың жайлы көбірек білгің келеді. Жандос, шынымды айтсам, атам тумаса да туғаннан артық адам еді. Мені кішкене кезімде балалар үйінен асырап алып, апам екеуі бағып-қағып тәрбиелеген. Сонда қалай? Сен де, мен де, және бір емес, 2 рет жетім балалар үйіне тап болдым. Қойшы, рас па? Алғашында туа сала түстім. Сосын шаңыраққа ие болатын бір ұл перзентке зар болып жүрген атам мен апама тап болдым. Маған азан шақырып ат қойып, ат шапырып той істепті. Жан дегенде жалғыз қыздары түрік жігітіне күйеуге шығып Түркияда тұрады екен. Тілім алғаш ата деп шығыпты да, асырап алған әкемді ата деумен кетіппін. Ол кісінің өзі де ата деуге лайықты, салиқалы, салмақты адам еді. Апам да жатқан жер жайлы болсын, өте мейірімді, жақсы адам еді. Басынан өмірі аппақ шатырдай орамал түспейтін, үстіне көлбеңдеген кең етек көйлек, мақпал камзол киген ақ жаулықты апаларды көрсем, ол кісі тіріліп келгендей боламын. Бала кезімде апам зімпара сияқты күс-күс алақандарымен арқамды сипамаса, аңылдап ән салып, аяғына шайқамаса ұйықтамайды екем. Кейін өсе келе әр түн сайын атамның қиялына қанат бітіретін керемет ертегілерін тыңдап жатып көз ілетінмін. Екеуі кейде мені бір-бірінен қызғанып та қалатын. Мектепке барар жылы мені сүндетке отырғызды. Балам, енді сен нағыз жігіт болдың деп атам балаша қуанды. Апамның жанары жасқа толып, менің қашан жарақатым жазылғанша жанын шүберекке түйіп, бар тілеуі менің үстімде болды. Тайға мінгізіп, балалармен күрестіріп, менің әр ісіме атам сүйсіне қарап жүрсе, апам балапанын қорғаштаған тауық құсап шыр-пыр шығатын. Сенің де бір шығармайтының жоқ екен, Құдайдан сұрап алған жалғыз ұлды майып қыларсың деп. Сондай жандардың мол мейіріміне шомылып өстім. Аллаға мың сан шүкірлік етемін. Қатыгез, тас жүрек біреулердің қолына түссем, қазір қандай болар едім деп ойлаймын да шошып кетемін. Көрші ауылда тұратын жақын туыстардың бірі қайтыс болды деген хабар алып, атам мен апам түн ортасында жолға шыққан. Мені көршілерге аманаттап, сол түні жол апатына ұшырап, екеуі де тіл тартпастан кетті. Көлік жүргізіп келе жатқан атам таң алдында қалғып кеткен секілді. Әлде қарсы шыққан үлкен машиналардың жарығынан көзі шағылысып, байқамай жолдан ұшып кетті ме, кім білсін. Осылайша аяқ астынан тағдыр соққысына тап болдым. Жасым 10-ға келгенде жаныма жақын 2 адамнан ойда жоқта айырылып қалдым. Қолда аяққа тұрмай шырылдап жылап, еңірегенде етегім көл-көсір жасқа толды. Жұрт мені жұбата алмай жатқанда бір әйел: әу бастан бағы ашылмаған бала екен байғұс, тумай жатып өз әке-шешесінен бірі айырылып, асырап алған ата-анасынан 2 айырылып отыр бүгін деп қойып қалсын. Осы кезге дейін атасының баласы деп маңдайыма жел боп келмеген адамдар әлгі аузы жеңіл әйелге: қой, не деп тұрсың деп ұрсудың орнына: шынымен де құтсыз бала екен. Марқұмдар тумаса да туғаннан бетер өбектеп, шашасына шаң жұқтырмай бағып ет деп әр жерден сыбырласа бастасын. Біреу үстіме бір шелек мұздай су шашып жібергендей шошып кеттім. Өмірі көрмеген жалғыз апайымның Түркиядан келуін асыға күттім. Атама да апама да мүлде ұқсамайтын, қабағы қалың, түсі суықтау жан екен. Күйеуімнің мінезі өте жайсыз. Архон бейдің рұқсатынсыз сені Түркияға әкете алмаймын. Тек үй мен дүние мүлікті сату үшін ғана ұшып келдім. Сені кезінде әке-шешем асырап алған екен. Сенбесең, мөр басылған мына қағаздарға қара. Негізі сенің өз шешең тірі, ойнақтап жүріп от басқан жас қыз болуы мүмкін деп қарап тұр. Дәу балғамен қақ маңдайдан тарс еткізіп бір соққандай болды. Тағдыр мені өзім сияқты жетім балалар арасына қайта кеп қосты. Балалар үйінен басқа барар жер басар тауым да жоқ еді. Сұмдық-ай, деп жандостың жаны ышқынып, айтарға сөз таппай қиналды. Жарайды, қалған әңгімені кейін естірсің. Менің мектепке кететін уақытым болып қалды. Тірі жетімдер жалғасы. Сенің әсерлі әңгімеңнің жалғасын естігенше көңілім көншір емес. Сонымен араға 10 жыл салып жетімдер үйіне қайта айналып келдім. Уайым қайғысы жүрген ерке бала едім. Бірер аптаға жетпей мүсәпір болдым да қалдым. Ендігі бар ой арманым, мақсат мұратым мені жат ұяға тастап кеткен көкек анамды табу болды. Жатсам да, тұрсам да солай басымнан шықпайтын.
Сосын беттің арын белбеуге түйіп, бастық апайдың кабинетіне жетіп бардым. Ешкім бетіңе жел боп тимей, еркеде еркін өскеннің бір пайдасы сол болған шығар. Иә, жұрттың қас-қабағына қарап жалтақтап, жасқаншақ боп қалған басқаларда емес батыл едім, өжет едім. Ойымдағын ірікпей айтып, қыр ізінен қалмай жүріп, ақыры өз дегеніме жеттім. Анам мен әкемнің тайға таңба басқандай ап-анық қып өз қолдарымен жазған қолхаты қолыма түсті. Біз мединституттың 2-ші курс студентіміз. Оқу бітіргесін баламызды аламыз. Қазір бағуға мүмкіндігіміз жоқ деп, әке-шешем өз аты жөндерін жасырмай мекен-жайларын толық көрсетіп, мені балалар үйіне уақытша тапсырыпты. Бірақ олардың қайтып келуін күтпей, мені ерлі-зайыпты егде кісілерге беріп жіберген екен. Алып ұшқан 18 жасар қыз бен жігіт үйленіп, сосын осы шарананы іздеп келер дейсің бе? Екеуі де өрімдей жас, бәлен жыл оқиды деп ойлаған шығар. Кім білсін. Сосын не істедің? Олар оқыған мединститутқа барып сұрау салдым. Екеуі жас маман ретінде шалғайда жатқан бір ауданға жолдамамен кетіпті. Міне қызық. Менің ол жаққа өз бетіммен бара алмайтынымды айтпаса да түсінікті ғой. Басымда билігім жоқ, қалтам тесік, үстімдегі киімнің де киім сиық шамалы. Сөйтіп жүріп 9-шы сыныптан соң өзім сияқты балалармен бірге токарь, электрик, дәнекерлеуші, ағаш ұсталарын дайындайтын кәсіптік техникалық колледжге кеттім. Түп ойым қалайда бір кәсіп игеріп, қара жұмыс болса да бірдеңеге тырнақ іліктіру. Сосын әке-шешеңіз демексің ғой, ойыңның үстінен түстің ба? Иә, әрине, қалтаға аздап тиын-тебен түссін деп жүрдім ғой. Бірақ олар мені қалай қабылдайды? Құшақ жая қарсы ала ма, жоқ әлде теріс айналып бастарын ала қаша ма? Менен басқа да балалар бар шығар. Олар мені аға деп сыйлай ма, жоқ әлде қайдан келген қаңғыбастың деп шошый ма? Түн сайын басым жастыққа тисе болды. Осындай шым-шытырық сұрақтарға бас қатырушы ем. Жап-жас болып ойыңа келмейтін жоқ екен өзіңнің. Өмір адамды тез есейтеді екен. Оның рас. Ал сонымен ары қарай не істедің? Жазғы демалысқа шығып бірге оқитын ол қыздар ауылдарына кетті. Біз жетім балалар үйінен келген 4-5 бала жатақханада қалдық. Жаз ортасы болса да аяғымызда керзетік, үстімізде мақтадан жасалған көкшіл түсті сырмақ фуфайка. Колледж асханасынан бір мезгіл ыстық тамақ ішеміз. Қалған уақытта қолымыз бос. Уақыт өтіп болмайды. Құдай айдап бір күні біздің жатақханамызға телестудиядан бір топ адам сау өте қалсын. Аудан орталығында өтетін үлкен бір жиынды түсіруге келіпті. Жалғыз қонақ үй жан-жақтан ағылып кеп жатқан депутаттар, газет-журналдардың басшылары мен басқа да мәртебелі меймандарға лық толы. Тележурналистерге біздің жатақхананың темір кереуеті бұйырды. Екі қолымыз алдымызға сыймай зерігіп жүрген бізге де ермек табылды. Асханадағы аспаздарға картоп, сәбіз, жуа ашып көмектесеміз. Әрі күніне 3 мезгіл дәмді ас, ыстық сорпа ішіп, қарнымыз тойып, қабағымыз ашылып рахаттанып қалдық. Күніне 3 рет тележурналистер мен операторлардың тамақтарын тасып, керзетігіміз гүрсілдеп даяш орнына жүгіріп жүреміз. Экраннан көргенде боянып, сыланып, қуыршақтай болып отыратын, оларда кәдімгі біз сияқты қарапайым адамдар екен. Шыжыған шілдеде керзетік киіп, көріп етіп, мақта күртешемен қорпиып жүргеніміз көрер көзге ерсі болды ма, бізден бұрын өздері сөзге тартты. Бұнда оқитындардың бәрі баяғыда-ақ демалысқа шығып үйлеріне тарап кеткен жоқ па? Сендер демалыс уақытында бұнда неғып жүрсіңдер деп. Қасымдағы кілең жасқаншақ, жігерсіз балалар қойылған сұрақтарға жауап бермек түгілі тап бір өмір адам көрмегендей бірін-бірі итеріп топырлап менің артыма тығылсын. Қысылмай, қымтырылмай мәң-жайды түсіндіріп бердім. Менің аспай-саспай байыппен сөйлегеніме олар да риза болып, жылы ұшырай қарап, іш тартып қалды. Сол күні түнде Алла маған мүмкіндік беріп тұрған шығар. Телектен айтсам қайтар екен, анам мен әкемнің аты жөндерінде қанша жылдан бері мені бір іздеп келер деп екеуін күтіп жүргенімді де жасырмайын деген ой басыма келді. Өйткені мен екінші рет жетімдер үйіне бара сала, бөлмелес бір бала тележурналистердің көмегімен өз анасын тапқан. Өзі туа бітті мүгедек еді. Аяғының екі тізесінен төмен жағы мүлде жоқ. Оның кемтар болып туғанын білген бойда шешесі алмай кеткен екен. Себебін кейін білдік қой. Тума-туыстары. Бұның аяғы ғана емес, ақыл-есі де кем шығар. Мүгедек сәбиді қайтесіңдер? Өмір бойы жылайсыңдар ғой. Одан да қазір осында қалдырып кетіңдер. Бұндай сәбидің болғанынан бұл маған жақсы ғой. Өзі де көп қызай қоймас деп үгіттепті. Бірақ ол бәрінен ақылды, бауырмал, кең пейіл бала болып өсті. Тәрбиешілеріміз оны шеф деп ерекше еркелетуші еді. Екі аяғы болмаса да екі қолы керемет күшті болатын. Арқанға өрмелеуден алдына жан салмайтын. Қол күрестіргенде оған тең келетін ешкім жоқ еді.
шахматты да мықты ойнайтын. Көрер таңды көзіммен атырып, ертеңіне елең-алаңнан журналистер мен телеоператорлар жатқан бөлменің есігін қақтым. Сау болғырлар сөзімді жерге тастамады. Таңғы оразаларын ашар-ашпастан жатақхананың алдындағы жапырағы жерге төгілген мәжнүн талдың түбіне тұрғызып қойып, менің сөзімді камераға басып алды. Қуанышым қойныма сыймай, сонау көк аспанда қалықтап жүргендей қалдедім. Маңымдағылар: «Ой, солар сені көрсетер дейсің бе? Былай шыға беріп ұмытып кетеді ғой. Осы араға сонша жерден сен үшін келген жоқ қой. Көңілің қалмасын деп жай түсіре салған шығар. Телеарналар негізі көп ақша төлемесең көрсетпейтін шығар» деп зар-заманға бассын. Саруайымнан басқа түк білмейсіңдер, ауыздарыңнан бір жақсы сөз шықпайды. Өз жолдарыңды өздерің жауып жүрсіңдер деп қатты ыза болдым. Екі қолыммен құлағымды тас қып жаптым да бөлмеге кетіп қалдым. Еш қайсысын көргім келмеді. Басымды жастықтың астына тығып алып, екі көзімді тарс жұмып жатқам, ұйықтап кетіппін. Түсіме атам марқұм еніпті. «Жарығым, алған бетіңнен қайтпа» деп дәл қасымда арқамнан қағып тұр екен. Түсім емес, өңім секілді. Даусы да апаны құлағымда қалып қойды. Оянып кетсем, жолдастарымның бірі екен. «Ой, сен не, бізге ренжіп қалдың ба? Жүр, тамағыңды іш, суып кетпей тұрып», дейді арқамнан қағып. Өңім емес, түсім болғанына ішім удай ашып, тамағыма өксік тығылды. «Саған не болды? Түрің бұзылып кетті ғой» деп жаңағы бала бәйек болып жүр асты-үстіме түсіп. «Жай, ештеңе болған жоқ. Жаңа түсімде атамды көрдім. Бекер оятып жібердің ғой, қатты сағынып жүрем. Мауқым басылмай қалды» деп шынымды айттым. Мен де кейде түсімде марқұм әке-шешемді көремін. Көргеніме қуанып, жақсылыққа жоримын, желеп-жебеп жүрген шығар деп. Көруінен емес, жоруынан демей ме? Жақсылыққа жорсаң жақсылық болады дегенде таң қалдым. Қой аузынан шөп алмайтын тым момын бала еді. Көп ұзамай мені бір емес, бірнеше рет телеарнадан көрсетті. Артынша әке-шешем мені өз аяқтарымен іздеп келді жетімдер үйіне. Бұрында байғұс анам талай келіп таппай кеткен екен. Жылап-жылап, не өлі екенімді, не тірі екенімді біле алмай. Студент кезде жастықпен артымызды ойламастан асығыс қосылдықта қатты қиналдық. Менің әкем жоғары лауазымды бастық еді. Мінезі өте қатал жан болатын. Анам екеуі менің жап-жастай күйеуге тиюіме қатты қарсы болды. Ал әкеңнің қарт әкесінен басқа ешкім жоқ еді. Сосын сені оқу бітіргенше жетім балалар үйіне тапсыра тұрайық деп шештік. Бірақ бізге ескертпей, басқа біреулерге беріп жіберер деген мүлде ойлаған жоқпыз, дейді анам көз жасын көлдетіп. Менің кішкентай інім бар екен. Әкем үлкен бір ауруханада хирург болып істейді. Анам да дәрігер. Әке-шешеңмен тіл табысып кеттің бе? Інің сені жатырқаған жоқ па? Арамызда әлі де көзге көрінбейтін бір кедергі тұрған сияқты. Ішіміздегі жылдары бойы қатқан мұз оңай ерімейтін шығар. Әке-шешем менің алдымда өздерін кінәлі сезінеді. Екеуі де қалада өскен қазақтар ғой. Атам мен апамдай кең қолтық, ауыл адамдары емес. Іштей солармен салыстыра беремін. Ішетін жейтін тамақтары да бөлек. Колбаса, бутерброд, шөп-шалаң кілең, киген киімдері де ерсілеу. Әкем үп-үлкен басымен жас балаға ұқсап үйде қысқа шортик киіп жүреді. Шешем екеуі бір-бірімен орысша сөйлеседі. Маған орысша сұрақ қойса, мен әдейі қазақша жауап берем, немесе түк түсінбей отырғандай түр көрсетемін. Оларда менің бойымнан көп мін тауып, ыңғайы келсе, мені қайта тәрбиелеуге әзір. Оған мен өлсем көнермін бе? Қызым, саған айтамын, келім сен тыңда дегендей қып, көбінесе ініме: «Өйтпе, бүйтпе, сорпаны сораптама, ет жегенде аузыңды шылпылдатпа, пышақты ана қолыңа ұста, шанышқыны мына қолыңа ұста» деп ескертпелерді үйіп төгіп жатады. Маған ол ескертулердің түк қатысы жоқтай селсоқ отыра берем. Анда-санда шешемнің «Балам, не жегің келеді?» деп сұрайтыны бар. Суши пиццаларынан жалығып кеттім. Котлет, мәнті, палау, лағманның да керек жоқ маған. Жақсылап қазақша ет жейік деймін. Ортаға табақ толы ет келгенде әдейі қолымды салам. Екеуі бір-біріне ұрлана қарап, түрлері бұзылып кетеді. Шешем ерін тістелеп басын шайқайды. Тап бір Маугли сияқтымын оларға. Қанша жыл Нуырманның ішіндегі жабайы аңдардың арасынан табылған. Одан сайын қырсығып екеуін ренжіте беремін. Сөйтіп, ұрланған балалығым үшін өш алғым келеді. Ет жегендей болғаным жоқ, түк дәмі жоқ, су татып тұр. Апамның қазы-қарта жал жаясы бар, қазанға асқан сүретіне құрт қосқан сорпасына не жетсін шіркін деп бетімді бір сипап орнымнан тұрып кетемін. Бұлар тіпті тамақ ішіп болғасын ас қайыру, бата беру дегенің де не екенін білмейді. Қазір мен олардың айла-тәсілдерін өздеріне қарсы қолданудың жолын ойлап таптым. Кішкене ініме: «Тамақты бисмиллах деп оң қолыңмен же. Тұрып жүріп тамақ жеуге болмайды. Дастархан басында 4 көзіміз түгел отырғасын бәріміз бірге жейміз. Әуелі әкем бастамай тұрып тамаққа қол созба» деп ақыл кеңес айтуға көштім.
Әкеміздің менімен қалай жақындасудың амалын таба алмай басы қатып жүрген ішім сезеді. Бір күні дене шынықтыру залына апарды. Бір орында тапжылмай тұрған дөңгелексіз велосипед сияқты бірдеңеге отырып алып, ақ тер көк тер шығып, педальды айналдырсын кеп, мен анадай жерде қарадым да отырдым. Шыққасын, осы да спорт па? Шіркін, атқа мініп, кең далада көсілте шапқанға не жетсін, дедім. Ол маған таңғала қарады. Сен не атқа отыра аласың ба? Дегенді сол көзқарасынан түсіндім. Ауылда менің өзімнің тайым болған, деп атам екеуміздің асауға қалай бас білдіргенімізді айтып бердім. Ол сөзімді дем қоя тыңдап ойланып қалды. Көп ұзамай екеуміз ат ойындарын көрсететін ипподромға бара бастадық. Бұның өзі кішігірім жеңіс қой, деп Жандос сүйсінісін жасыра алмай. Атам бір қарым айды бір құмалақ шіртеді деуші еді. Сүтте үйіп отырған бір отбасын шіртетін құмалақ емеспін, бірақ жалғыз болсам да бір өзім бұларды ептеп ұлттық салт дәстүрге қарай бейімдей алады екенмін деп ойлап жүрмін. Әйтеуір жөн білетін үлкен кісілерден шешем ет баптаудың қыр-сырын сұрап, дем қойып үйрене бастады. Менің бабымды тапқысы келді ме? Қазір енді ет таңдау, оны тұздау, сүрлеу, қаз айналдыру сияқты істерге төселіп қалды. Бастапқыда илеген бауырсақ онша көтерілмейтін, қазір үлпілдетіп, тым тәуір пісіретін болып жүр. Бәрекелді, жарайсың. Аз уақытта біраз шаруа тындырыпсың ғой. Сен өзің мықты педагог екенсің. Қандай ақылды жансың. Атам, екі қарияның ортасында өскен бала дана болады, екі баланың ортасында жүрген қария бала болады деуші еді. Менікі даналық емес, сол екі қариядан жұққан бірдеңе ғой.